егер жабығы дысқа бірнеше мөлшерде сұйықтық құйса онда сұйықтық буланып бетінде қаныққан бу пайда болады осы будың қысымы мен тығыздығы температураға тәуелді болады берілген температурада бу тығыздығы әдетте сұйықтық тығыздығынан төмен болады егер температураны жоғарылатсақ сұйықтық тығыздығы төмендеп қаныққан будың қысымы мен тығыздығы артады мұнда әртүрлі температура мен қысымдағы су тығыздығы және оның қаныққан буының мәні көрсетілген графиктің жоғарғы бөлігі ак сұйықтық тығыздығының температураға қатысты өзгерісін көрсетеді температура көтерілгенде сұйықтық тығыздығы төмендейді графиктің төменгі бөлігі БК қаныққан бу тығыздығының температураға тәуелділігін көрсетеді бу тығыздығы артады к нүктесіне сәйкес температурада сұйықтық пен қаныққан бу тығыздығы тең кестеден температура жоғарылаған сайын сұйықтық пен қаныққан бу тығыздығының айырымы азаяды кей температурада бұл тығыздықтар тең болады сұйықтық пен қаныққан буының тығыздығы теңесетін температураны берілген заттың кризистік температурасы деп айтады мұнда ол к нүктесі к қысым кризистік қысым деп аталады әр түрлі заттардың кризистік температурасы бір бірінен қатты өзгеше болады